Пельмен істей беріңізші, жеңше. Қойшы, айналайын, кеше ішкен жоқсың ба пельменді? Не білмеймін. Апа, айтыңызшы, пельмен істесін деп. Қойшы, апа, пельмен іше береміз. Тұра тұршы, тұра тұр. Не? Пельмен істесінші, пельмен ішейік. Істесінші пельменді. Апа, кеше ғана пельмен жедік қой, рассольник ішейік та. Жоқ, сен пельменді де істе, рассольникті де істе. Дұрыс, апа. Істемегеннен кейін бәрібір екен. Долдана бермеші, бұлдана берме. Не мынау, апа? Білмеймін ғой, армандар орындалады деген осы міне. Иә, не мынау, рассольничный пельменный блюдо деген осы міне. Не, же енді. Арманың осы еді ғой, же. Не ішіп, не қойғанымызды білмей отырық, қайсысы рассольник, қайсысы пельмен екен. Жесеші енді, же. Сен ғой осы. Деген. Же. Мә, мынаны да же. Қуаныштан көзіңе жас аласың.